Ассалаумағалейкум, достар! Арнаға қош келдіңіздер! Бүгін сіздер 13 те 11 көлемді үйдің сызбасымен танысатын боласыздар. Видеоны бастамас бұрын арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар. Ал ендеше бастайық. Бірінші бізде кіреберіс, оның көлемі 4 те 2. Келесі бізде жуынатын бөлме, оның көлемі 3,70 те 2. Келесі бізде ас бөлмесі, оның көлемі 3,70 те 3,60. Келесі кезекте бізде холл, оның көлемі 6,10 да 4. Келесі жатын бөлме, оның көлемі 3,70 те 2,80. Келесі жатын бөлме, оның көлемі 3,70 те 2,80. Келесі бізде зал, оның көлемі 6,50 де 3,80. Және соңғы жатын бөлме, оның көлемі 3,80 де 3,50. Достар, қазақ тілді арнаның дамуына үлес қосып, арнаға тіркеліп, лайк басып, комментарий жаза отырыңыздар.